бұрынғыдай тендерді танысқа беру тоқтамайды. Иә? Дұрыс түсініп тұрмын ғой? Бұл наоборот даже өркендеп кетеді. Себебі деген, осы жерде кім анықтайды нәтижені, кім ұтқанын? Конкурстық комиссия. Арыздарды кім қарайды? Конкурстық комиссия. Біздің 207-ші әкімшілік кодексінің деген бабы бойынша кім жазаланады? Конкурстық комиссия емес, тек должностное лицо дейді. Яғни мемлекеттік мекеменің тек бірінші басшысы. Оған алып береді ме, алып келмейді ме, оның үшін соттасу керек. Сот болам дегенше 2-3 ай созылады. Біздің практикада сот уже қол қойылған договорларда келісім шарттарды бұзбайды. Сондықтан деген конкурстық комиссия өзіне қажетті результатты шығарады да, бұлмен дәлше жалғаса береді. Ол олай болмайды деп бізге ешкім гарантия бермейді, практикада көрсетпейді.